Күн сайын ғаламтордағы оқырмандар мен көрермендерді қызықтырып, талқыға көп салынатын ақпараттарды саралайтын жаңа айдарымызбен бөлісе отырайық. Айдарды журналист Кәусар Аяпбергенқызы жүргізеді. Сонымен Кәусар, виртуалды әлемнен бізбен бөлісер қандай жаңалығың бар? Армысыздар әріптестер, ғаламторда қызу талқыланып жатқан тақырыптардың ең маңыздысы ол елбасының өз денсаулығына қатысты жасаған мәлімдемесі. Оралдықтармен кездесу барысында президент халқыммен 2016 жылға дейін сайлады. Қазір Аллаға шүкір бәрі жақсы. Сондықтан ешқайда жиналып жатқан жоқпын. Алудан кейінгісін көре жатармыз деген еді. Отандастарымыз да осыны күткендей бәрі жарыса пікірлерін білдірді. Көбі елбасының амандығын тілеген дұғай-дұғай комментарийлерін жолдапты. Айтпақшы, бүгін қазанның 25-і елімізде Республика күні тойлануы тиіс болатын. Алайда дүркіреп аталып келген мерекенің күнтізбеден алынып тасталғанына 5 жыл болса да, әлеуметтік жерлерде патриот қандастарымыз мерекенің заң бойынша алынып тасталғанына қарамастан бір-бірлерін имен жарқын құттықтап жатыр. Я жақсыз жарым ұрыс деген күнтізбе қызармаса да әрбір қазақстандық республика деген сөздің қадірін біліп жүрсе болғаны. Кәусар, ғаламторда тағы қандай мәселелер көтеріліп жатыр? Ал менің соңғы жаңалығым әріптестер, сіз бен біз. Дәлірек айтсам, журналистер қауымы жайында. Бақ.кз порталындағы әріптесімізді осы парақорларды жерден алып, жерге салуға жанұқыштар журналистердің өзі паралама деген сұрақ мазаласа керек. Оның осындай тосын сұрағына тілшілерде тосылмай жауап берген екен. Мәселен, Бақытжан Сатылханұлы есімді әріптесіміз парасынған адамды кездестірмедім, есесіне қорқытып, үйтіп бүйтемін, отқа басыңды үйтемін дейтіндер табылды деген екен. Ал жақсы кезет сайтының бас редакторы Өркен Кенжебек, газет журналистерін білмедім, ал телевизия саласында бір сюжет жасау үшін түсірілімге журналист, режиссер, оператор, кейде жарық түсіруші де барады. Ал осы төртеуіне бірдей пара беріп көр, олардың ішінде біреуі қалап тұрғанымен екіншісінің ұяты жібермейді депті. Алаш Айнасы газетінің журналисті Қанат Әбілғайыр, журналистикада пара алу атымен жоқ деп айту қиын, бірақ мемлекеттік қызметкерлердің алатын парасынан өзгеше дүние. Риза болып рахметін айтып кететін жағдайлар жиі кездеседі, мұны пара аламыз деп санай аламыз ба дейді. Сұрақ көп, жауап жоқ, сондықтан да журналистер пара алады не алмайды деп шешім шығару қиын. Ал менің бүгінгі айтарым осы, студия. Рахмет, Кәусар, қызықты жаңалықтар күтеміз.